төңкеру үшінші қасиетті ақын тарихи тұлға қашан журналының 180 жылдығына бұл өмірдің мысалы өлеңін шама шарқынша айтып берейін. Атырау қаласынан Жамал Хисметқызы. Бойымда талай мінім бар, Аллаға жақпас түрім бар. Көрмес сөзді көп айттым, сөзімде талай шыным бар. Бір Аллаға ғапу етпесең, бізде ғақи құлыңа, қарғамасаң қамқорым, жарғылқасаң жабарым, сенен басқа кімім бар. Ұлпан еде адамдар, баспана іздеп малшиған, адалдықтың белгісі, расын айтып сардиған, күнә көңіл белгісі, бия сөйлеп жиған, 24 күн пайғамбар, дүниеде бәрі тұрғандар, әуле менен әмбие, сауапқа қолын жайғандар. Батпан сымақ не керек, бастан дәулет өткесін, мүкірен су не керек, бастан билік кеткесін. Бәсекелесу не керек, ақырын өлу болғасын, ұлан сылан не керек, жас елуге келгесін. Орта жастан асқасын, елден селден не керек, алпысқа жасын қолғасын, шалтан жұлтан не керек. Жігіттік бастан өткесін, қыздан түрін кеткесін, қырмызы күйі не керек, қаққа құлдық жол керек, ақпетіңнен нұртайма.